Сақ болыңыз, жазғы маусымда кенеден келер қауіп сейілген жоқ. Табиғат аясында демалушылар саны артқан сайын сақтық шараларда күшейту керек. Ол туралы бүгін брифингте айтылды. Бұл жәндік несімен қауіпті, одан қалай қорғануға жет, Аяжан Дәулетбекқызы тарқатып айтады. Кене қауіпті жәндік. Дәргелердің айтуынша кененің негізгі қорегі қан. Сондықтан бұл жәндіктер адамдар мен жануарларды қан сору үшін шағады. Ол адамды шаққан кезде сілекеймен бірге қан жұқпал вирустар енуі мүмкін. Бұл адам өміріне өте қауіпті, дейді мамандар. Ауру вируспен індеттелген кене арқылы жұғады. Яғни көбінесе адам кене шаққанда немесе кене кенені езген кезде жұғуы мүмкін. Және де конго крым геморрагиялық қызбасы науқас адамнан жұғуы мүмкін. Кене мамыр маусым айларында көбейет. Көзге көріне қоймайтын олар шөпте, бұталарда жүреді. Кене шақса адам организміне инфекция түсуі мүмкін. Шаққанда не істеу керек? Мамандар не дейді? Жабысып тұрған кене табылса, оны мүмкіндігінше тез алып тастауға керек. Яғни осы, оны пинцетпен теріңізге жақын ұстап, пинцетті қатты қыспай, ақырындап тартып алу қажет. Есте сақтау керек. Кенелерден қорғау ережелерін сақтау және медициналық көмекке жүгіну сізді аурудан қорғайды және өміріңізді сақтайды. Аяжан Дәулетбекқызы, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.